Қонаевтан қолындағы мега жоба жолайыр құрылысы толық аяқталған жоқ. Әлі де кем кетіктер түзетіліп, нысанның жан-жағы абаттандырылады. Ал өткелдің үстінде пайда болған шағын шұңқырлар құрылыс кезінде жер астында жүргізілген жұмыстардың салдары. Мұны әлеуметтік желі қолданушылары желіге жүктеп жауаптыларды сынға алған болатын. Мәселенің анық-қанығына көз жеткізу үшін бүгін жолға жауаптылар журналистерге арнайы сұхбат берді. Үлкен-үлкен трубалар. Үлкен. Енді мұнан ашқаннан кейін бізде бұл проектте бұл жаңағы 110-кінің подземнийде жерастымен жүру көзделген. Жерастымен былай жүрген. Енді жерастымен жүргеннен кейін біз оны 90 айында бұл алдық, стимат. Алған кезде мынадан да орын қалады. Соны біз временно бәрін спаслойны жасап, біз временно бердік проект. Енді мынадай, чтоб мынаны кольцо жұмыс істеу үшін. Енді қазір қарасаңыздар, біз временно бұл жерге цементбетон құйып қойдық. Мына не жерде қасаттылар. Бұл жұмыстың бәрі сол жаңағы қыста болған, сосын ана үлкен стол бар алған уақытша. Сондықтан бұлардың бәрі қазір қарайт етіледі. Жолайрықтан өткен жолаушы көшенің асфальт жабынғысын кедір бұдыр жабылғанына қынжылуда. Алайда айналма жолға баға беруге әлі ерте дейді. Жолға жауаптылар. Өйткені 2020 жылы басталған нысан құрылысы толық аяқталмаған. Мега жобаның игілігін қараша жұрт мамыр маусым айларында көреміз. Временный недостатки деген кемшіліктерді орын алу үшін қазір біз ана кішкене іс-шараларды қабылдадық, жасадық. Енді біз негізгі жұмыстар мына ауа райының жақсаруына байланысты сол март, наурыз айының екінші жартысынан бастап жұмыстар жалғасатын болады. Жалпы биылғы жылғы өтпелі ол жаңағы жерасты өткелі жаңағы өтетін және тротуарларды қайта бітіру және жасау біздің мердігер жаңағы байыз өзінің есебінен оның бәрін жаңа әр неге замок ашып мысалы 1 метр болса оны 4-5 метрге ашып, оны 1 метрге неғып, паслойны жасап шығады. Мысалы ГПС, ШГПС, мысалы паслойынмен жасап шығады. Айналма жолдың құрылысы қазір ауа райының қолайсыздығынан тоқтап тұрған көрінеді. Жерасты өткелі мен тротуарлар да әлі біраз жұмысты қажет етеді. Басқарма басшысы нысандағы кем-кетіктер мердігердің өз есебінен жүретінін айтты. Өйткені нысан әлі қабылданбаған. Олай болмаған жағдайда да құрылыс жұмыстарына мердігердің 5 жылдық кепілдігі бар. Чтобы жителдерге, чтобы мына беттен мына бетке өту үшін просто адамдар жүріп өту не. Самыгылан берді, лестницасын құйды, біраз кафелін салды, освещениесін қойды. Ай, оның ішінде енді басқа жұмыстар бар ғой. Оның ішінде бар жаңағы аделсін жұмыстары, басқа да жұмыстар бар. Сондықтан олардың бәрі кішкене ауа райына байланысты. Жаңағы айтып отырмын ғой, жаңағы бізде болған кішкене кемшіліктер, олар ауа райы қалай дұрысталады? Біз содан бастап жұмыс жасаймыз. Алдағы наурыз сәуір айларында жөндеу жұмыстар қайта басталады дейді мамандар. Жалпы халықтың жол сапасына деген пікірін білгіміз келді. Жол жақсы істелмеген. Жақсы, иә, Шымкент, иә, жақсы болып барады. Бұрынғымен салыстырғанда әлі жақсы. Бұрынғымен мына қаланша нормальный болып қалған ғой, былайша ауылды жерлер болмаса. Жақсы салынған енді, мен былайша бұл жақпен жүрген жоқпын. Негізі жақсы деп отырмын. Сама несі төменде, сапасы. Сондықтан сондай болады. Яңбыр, қар болады, су көлдейді. Оны қарағалайтын адам болу керек. Соның салтығынан. Өткен жылы 220 көше жөндеу көрді. Соның 104-нен кемшілік анықталып 25 миллион теңге айыппұл салынған. Ал биыл 61 шақырым болатын 19 нысан орташа жөндеуден өтпек. Гүлсанат Қалмырзағызы, Талғат Төлеубек, Ербол Мақашев, жаңалықтар.